Бүгінгі біздің өтетін сабағымыз Ғабит Мүсіреповтің «Ұлпан» романының жаңашылдығы. Біздің бүгін өтетін соңғы сабаққа бір сабақ қалды. Соңғы сабақ, сонда бүгінгі біздің өтетін сабағымыздың мақсаты болды. Шығармадағы ұрпақтар сабақтастығы көрінісін заманауи тұрғыда салыстырып, жаңашылдығына баға беру. Сонда бүгінгі біз сабақта қандай тапсырма орындайды екенбіз? Айта қойыңыздар. Біз бүгінгі сабақта ұрпақтар сабақтастығын заманауи тұрғыда салыстырамыз және сол жердегі жаңашылдықтарға баға береді. Өте жақсы. Сол жердегі «Ұлпан» романын салыстырамыз және жаңашылдығына баға береміз. Ендеше біз 3-4 тапсырма орындаймыз. Жақсы. Үйге қандай тапсырма берілген еді балалар? Тақырыбы «Ұлпан» романындағы Ұлпан адал жар, Қайсар ана тақырыбында эссе және хат жазу керек еді. Ал бірінші топта кім оқиды? Ұлпан адал жар, Қайсар ана. Қазақ халқына әдеби мұрасында ерекше орын алған Ғабит Мүсіреповтің «Ұлпан» романы ұлттық руханиятымыздың алтын қазығы. Бұл шығармада қазақ әйелінің бойындағы адалдық, парасаттылық, ері жігер мен аналық мереке көркемделген. Ұлпан тек ерінің адал жары ғана емес, ел анасы атанған Қайсар ана туған. Мен ойымша, Ұлпанның адал жары ретінде бейнесі оның Шыңғыс төренің ұлы есімге жар болуына айқын көрінеді. Ол өз тағдырын туған халқын игеру үшін құрбан етіп ақылды төрінде әкеліп болып, кейін елде сыйлап шайыпшы атанды. Сонымен қатар Ұлпан өз ортасындағы ер мінезінің Қайсар ана болып, ешбір сонда да ұрпағы үшін ері үшін күресіп әділетке қарсы тұра білді. Оның аналық мейірімді парасаттылығы тек өз баласына безер бүкіл елге жетті. Бұл қазақ әйелдерінің тек оның басында ғана емес, қоғам өмірінде маңызды рөл атқаратынын дәлелдеді. Қорытындысында Ұлпан қазақ әдебиетіндегі әйел образының кемел үлгісі. Ол адалдық пен махаббаттың, ерліктің, қайраттықтың символы. Оның тағдыры ақылы қатыгездік қазақ әйелдерінің даналығын, батылдығын ел үшін жан аямай қасиетін көрсетті. Өте жақсы. Есе құрылымыздан салған егерде меніңше себебі жұмыстар деген нәтижелер пайдаланған екен. Қайсысы оқи ғой? Ұлпан адал жар, Қайсар ана. Менің ойымша, Ұлпан қазақ әйелінің адалдығы мен қайсарлығының жарқын үлгісі. Ол тек жар ғана емес, елі мен отбасы үшін күрескен мықты ана. Ұлпан Есенейге тек әйел болып қоймай, оның сенімді серігіне айналды. Ол әділдік пен адалдықтың биік тұрғысында болып, елдің болашағы үшін күресті. Қарапайым қыздан ақылды, көреген жанға айналып, қиын шешімдер қабылдай білді. Ол әділетсіздікке қарсы тұрып, әлсіздерді қорғады. Оның ақылдылығы мен ерік жігері ауылды басқаруға мүмкіндік берді. Қайсар ана ретінде Ұлпан ұлы Торсанды тәрбиелеп, оны жақсы адам қылуға тырысты. Бірақ өмірдің қатал заңдары оған ауыр сынақтар әкелді. Соған қарамастан Ұлпан соңына дейін күресті, намысын таптатпады. Себебі ол өз құқығын біліп, оны қорғай білді. Әйел болса да ер адамдармен тең дәрежеде шешім қабылдап, ел тағдырына ықпал ете алды. Сибан елінің дамуына өз үлесін қосты. Қорытындылай келе, Ұлпан тек отбасының ғана емес, тұтас елдің қамын ойлаған тұлға. Оның ерлігі мен адалдығы қазақ әйелінің шынайы бейнесін көрсетеді. Өте жақсы. Естен оқуын сақталған екен. Орындысы бар. Солай ма? Әркім өзінің балаларын тапсырмасы көреді. Қазақ әдебиетінің көрнекті туындыларының бірі Ғабит Мүсіреповтің «Ұлпан» романы. Бұл шығармада Ұлпанның тағдыры арқылы қазақ әйелінің төзімділігі, даналығы мен қоғамдағы орны көрініс табады. Ол ер анасы, ана басшы еріне адал жар болған Қайсар жан. Ұлпан тағдырдың ауыр сынағына Романдағы тарихи шындықтар қалай көрініс тапқан? Жауап берейікші. Кім жауап береді? Жауап береміз. Бұл романда тарихи көріністердің бірі ол діни қазақ саясаты және сол кездегі қоғамдағы әйелдің орны мен теңсіздігі және жер мәселесі мен ұлық мәселедегі даулар көрсеткен. Өте жақсы. Дарындысың. Ал екінші сұрақ. Өзгерістер қалай орын алған? Романдағы қай кейіпкердің сол кездегі өзгерістердің біріне билікке әйел адамдардың келген және әйел теңсіздігі мәселелерін шешілген жатқызуға болады. Романдағы Ұлпан бейнесі арқылы сол кездегі әйелдердің рөлін көрсетіп, олардың да ерлермен тең дәрежеде шешім шығара алатындығын Қандай өзгерістер орын алды? Әйел теңсіздігі мәселелері шешілді, яғни өзінің таңдау жасауына шектеу қойылған салттар, әмеңгерлік, бесіктен атастыру сынды салттар жойылды. Үшінші сұрақ.
қай кейіпкердің іс-әрекеті ерекше әсер етті? Романдағы қай кейіпкердің іс-әрекеті? Маған Ұлпан романындағы Есенейдің іс-әрекетін алды. Себебі Есеней өзінен яғни 40 жас кішкене Ұлпанды өзінің әйелі ретінде алды. Және Ұлпанға өзінің ата-анасын сағындырмай, Ұлпанға өзінің мейірім шапағатын берген болатын. Соған байланысты Ұлпан Есенейді өзінің адал жары ретінде қарап, Есенейдің бастаған яғни билік іс-әрекетін армен қарай жалғастырып, Сибан еліне Өте жақсы, керемет, ақылдысы, мынаны жабыстырып отырыңдар. Біздің бүгінгі жаңа сабағымыз мұқият Ұлпан романынан 3 минут, 2 минут, 56 секундтық аудио тыңдаймыз. Одан кейін жаңашылдығын қазіргі өмірмен салыстырамыз. Түсінікті ма? Әйел бейнесі. Ал мен тыңдап алайық. Ғабит Мүсірепов Ұлпан романы. Қазақ халқының жер жылдық тұрмысы, әдет-ғұрпы, бай кедей арасындағы, ел арасындағы жер дауы, жесір дауы кең көлемде баяндалады. Кейіпкерлер: Есеней бас кейіпкер, керей уақты билеген би, атақты бай. Ұлпан Арқабай батырдың қызы. Мырзаш Түлен саудагердің таз баласы, Ұлпанды айттырған жігіт. Біжікен Есенейден туған Ұлпанның қызы. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты орындалу үшін заманауи тұрғыда салыстырып, жаңашылдығына баға береміз. Бірінші топ Ұлпан дәуіріндегі билік жүйесі мен қазіргі дәуірдегі билік жүйесін салыстырамыз. Екінші топ Ұлпанның өмірлік ұстанымдарын қазіргі әйелдердің қоғамдағы рөлімен салыстырамыз. Үшінші топ Ұлпанның бойындағы адамгершілік ұлы қасиеттерді салыстыра талдаймыз. Осы жұмыспен бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты айқындалу керек. Топқа жұмыс жасаймыз, жақындаймыз бір-бір. Барлықтардың алдында маркер жетеді, содан жұмыс жасаймыз. Бауыржан. Дискриптивтен ауыстырмаймыз. 2 балды. Заманауи тұрғысын салыстыру 1 балл. Жаңа тыңдаймыз. Ана отбасының ойыншысы әділдік үшін күрескен айналасындағы адамдарға қамқор болған. Және тағдырдың қиындықтарына мойынсұнбай ер азаматтармен тең дәрежеде шешім шығарған. Ал қазіргі аналар? Қазіргі әйелдер мемлекеттік басқару қызметі, білім беру және медицина саласында белсенді және жаңа заманда білім алып, түрлі қиындықтарға күресіп келеді және де ана жар отбасының ұйытқысы. Отбасының ерекшесін сақтаушы және ұйытқысы. Өте жақсы. Сендер отбасымен байланыстырыңдар ғой, сондай тақырып солай деді, жақсы. Бұрынғы Ұлпан дәуіріндегі басқару формасы хандық басқару жүйесі және бес сұлтандар арқылы жүргізілген. Қазіргі жаңа басқару формасы президенттер және парламенттік басқаруымен жүреді. Ұлпан дәуіріндегі шешім қабылдау жүйесінің билер кеңесі және жеті жарғы туралы шешім қабылдаған. Қазіргі заман шешім қабылдауы президенттің, парламенттің және депутаттар әкімшіліктің Ұлпан дәуірінің заңдар жүйесі ақсақалдар заңдар шығарып отырған және де әдет-ғұрыпқа негізделген. Қазіргі заман заңдар жүйесі бізде конституция және де құқық кодекстер жатады. Ұлпан дәуіріндегі биліктің негізгі мақсаты елдің тұтастығын сақтау және әділ шешім қабылдау болған. Қазіргі заман биліктің негізгі мақсаты тағы да солай және де халықтың тұрақты дамуын сақтау, бейбіт өмір сүру. Халықтың тұрақтылығын сақтау, бейбіт өмір сүру екен. Қазіргі заңды кімдер шығарады екен? Қазіргі кезде Парламент. Ал бұл кезде хандар бей сұлтандар шығарады. Ұлпан романындағы Ұлпанның қасиеттері негізделген болатын. Біріншісі адамгершілік қасиеті, яғни Ұлпанның адамгершілік қасиетіне әділдік, батылдық, қайсарлық, мейірімділік, кішіпейілдік және халыққа деген жанашырлық жатады. Ал екінші қасиеті махаббатқа деген адалдығы, Есенейге деген құрметі мен сүйіспеншілігі, рухани байланысқа мән беру, құрметтілік, ізгілік, бір-біріне деген байланыс. және осыған байланысты біз осы екі қасиеттерді қосып орта қасиет шығарған болатын. Орта қасиетке әділдік, сенімділік, шынайылық, мейірімділік және адалдық және жауапкершілік жатқан болатын. Яғни бұл қасиет осы Ұлпанның өзінің отбасына деген махаббатын және адамгершілігін қосады. Ал осы орта қасиеттер ел билегендегі Сибан еліне деген
үш қасиеттерді үшке бөліп жазған. Осы қасиеттер өздерінің бойларынан табылады ма? Әр адам бойы табу керек қасиеттерді үш. Табылады ма бойына? Жауапкершілік бар ма бойында? Мойында сабақтан қалып қаласың ол кезде. Жұмысын орындамай аласың. Міне жауапкершілік қасиет деген сондай. Жақсы, өте жақсы, рахмет. Кісі боласың. Елдің билігі үшін аянбай еңбектенемін. Есеней аға, бірақ елдің жүрегін көтеріп алып өтесіз. Сенің жүрегің ерік мен махаббатқа толы. Ел сендей анаға зәру. Егер менің қолымнан келсе, ел үшін аянбасын. Жақсы, ұлпан мен Есенейді жақсы, екеуі керемет. Ал келе ойындар. Сабаққа қатыспай отырған оқушылар шықсын. Жайсыз емес, бірақ жеңіл емес. Есеней сені айттырып отыр. Иә, ол сенің тек сұлу болғаның үшін емес, ақылды, қайратты болғаның үшін таңдап отыр. Сен сияқты қыз кез келгеннің бағына бұйырмайды. Мен арзанға түспейтін қызбын. Әкемнің өзіне жететін малы бар. Иә, ол сенің тек сұлу болғаның үшін емес, ақылды, қайратты болғаның үшін таңдап отыр. Соны білгезең деп Есеней сені сұратып отыр. Ол сені тегін қыз емес екеніңді білді. Бірақ бұл оған шешім емес. Мен өз тағдырымды өзім таңдауым керек. Сонымен келісімдер деді ғой. Мүсіреповтің Есенейге келген жерінен үзінді алып отыр. Дұрыс айтасың, бірақ тағдыр кейде өз жолын қалады. Ақылмен шешім қабылда, ұлпан. Менің жүрегім мен ақылым екіге бөлініп тұр. Онда асықпай шешім қабылда. Мен жауабымды айтпадым, жарайды, армандар орындалады. Бақытты сәттер көп болсын. Есеней мен Мүсірепов, қайсысы Есеней? Тыңдаймыз. Есенейдің бұл жылы оңай шаруашылық келе жатқанын жоқпыз. Ұлпанның ақылды, ер мінезді қыз әкесінің де ауылдастарының да ризашылығын алуы керек. Дұрыс айтасың, Мүсірепов. Бірақ менің көңілімде күмән жоқ. Ұлпан маған тағдырдың өзі жазған жар. Ол ақылы мен көркіне сай, елге тұтқа боларды. Жас айырмашылығын да ұмытып кеткен жоқсыз ба? Қыз жағы бізге не дер екен? Менің жасым үлкен болса да ниетім түзу, көңілім ақ. Оны бақытты ете аламын. Ел басқарған байлығы мен беделі бар адаммын. Бұл құдалық екі жаққа да пайдасын тигізеді. Дұрыс айтасың, бірақ бір байлық пен билікті жеткізген Ұлпанның өз ризашылығын алуы керек. Ол жай қыз емес, таңдауы өз таңдауын таңдайтын жан. Сол үшін де біз келдік емес пе? Әкесіне сый-сияпатымызды ұсынып, сөзімізді салмақпен жеткізейік. Ұлпанның келісімін алу басты міндет. Онда да жолдасым батаңды да алып іске кірісейік. Құда түсіп қызды. Қазақтың дәстүрін игі бастауға жалғыз қалмайды. Қолға қалайық. Қазақтың салт дәстүрімен құда түсіп алайық деп отырсыз. Сабырлы бол. Балдар, жеке жұмыс. Бірінші топ қоқыс формуласына саламыз. Ұлпанның бейнесі қоқыс формуласы арқылы білдіресіздер. Содан дәлел мысал орындаңыз. Соған да жасаңдар болады. Дәптерге жасасыңдар. Дәптерге екінші пилот отырып айтшы, дерек пікір сұрап, іс-әрекет. Үшінші, екі жақты түсіндірме күндері. Мектептің оқулығында ұлттық құндылықтар көп жазылмаған, мына Ұлпан романының ішінен ұлттық құндылықтарды жазуға болады. Дәптерге орындаймыз балдар. Сендерге? Қоғамда елдерді құқығы шектелген олардың ерлердің келбетінде болған сұрақ осындай әйел цифрлердің себептері қандай? Іс-әрекет. Қазіргі замандағы әйелдердің құқығы қорғалады. Қазіргі кезде әйелдердің құқығы қорғалады. Сұрақ? Осындай әділетсіздіктің себептері қандай? Ал енді осындай әділетсіздіктердің себептері қандай? Кім жауап береді? Сол кезде әділетсіздіктің себебі не деді? Билікке, мансапқа. Адам ешқашан есімін сақтаған, есімін
жетім жесірді қорғау, қамқор болу ежелден келе жатқан дәстүр. Қазақ ешқашан жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған романнан алынған үзінді ұлттық құндылық жетім жесірді қорғау, қамқор болу ежелден келе жатқан дәстүр. Қазір осы біздің қоғамда қалыптасқан ба? Жетім жесірлерді қолдау бар ма қазақ кезінде? Өте жақсы. Ал мына пилотсың. Тыңдаймыз. Пікір, оның мінезі билікке озбырлыққа деген құмарлығынан қалыптасқан сұрақ. Неге тұрсаң осындай қатыгездікке барды? Іс-әрекет, әлеуметтік теңсіздік пен зорлық-зомбылықтың алдын алу жолдары. Тыңдар жатамайсың. Теңсіздік, әлеуметтік теңсіздік пен зорлық-зомбылықтың алдын алу, иә? 1902 жылы солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданында дүниеге келгем. Және мен өзімнің оқуымды Орынбор қаласында 2 жылдық курста оқып өттім. Және сол Орынбор жақтағы жайлы мен былай айта аламын. Сол Орынбор жақтағы кейбір дәрежелі мектептермен теңеседі деп ойлаймын. Ақнарын деген себебім, Ақнарын деген түйенің ботасын қазақтар қасиетті, сүйкімді киеді деп атайды. Сол себепті соған берек аққан болатын. Өте жақсы балдар, ал соңында жылап, аналарына өздерінде әлемде, мына неше барында деді, неше бал бар? 17 бірінші топтың анасына гүлі, сендерде неше бар? Қанша? 17 мына қанша? Жылдам. 17, 14, қанша? 12. Бірінші топ анасына шоқ гүлдерін сыйлай алады. 17. Екінші топ аналар мерекесіне шоқ гүлдерін сыйлай алады. Екінші орын сендерде. Сендерде бір қолдауды қажет ететін жігіттер отыр екен. 12 балл. Жақсы. Балдар бүгінгі сабаққа қатысқандарына үй тапсырмасын. Үйге тапсырма балдар. Ұлпан романның идеясын ғаламдық тұрғыдан қалап келеміз. Келесі сабақ және ұжымы жасаңыз. Соған дайындалып келдер. Мына топтан мен әркім өзін бағалады ма? Қай жерге шейін баға келдіңдер? Сөредан бердіңдер, мен өз бағалауларыңды аламын. Сөредан. Сен өзіңе 10 балл қойып алдың да, өзіңді өте жақсы көреді екенсің. 6 балл қойыпты. Жарайды, мына топтан мен дұрыс Дәулетияға 10 балл беремін. Өзіне 5 балл қойыпты. Жоқ, мен сені көтермелеймін, 7 балл. 8 балл қойған екен, мен сені көтермелеймін 10 балл. Сен сабақтың соңында белсенділік танытыпсың 6 балл. Қанша балл? 8 балл, мен де сені көтермелеймін 9 балл, бірақ сонда да белсенділігін танытыпсың. Жарайды, жақсы. Мына жақта 8 балл дұрыс, өзіңді дұрыс болды. Қарақат 9 екен, мен 10 балл қоямын. 9 балл ма, саған 8 балл қоям. Сәл тынымсыздық таныттым. Мынау өтті. Бауыржан, сен өзіңе 9 балл қойдың ба? 10 балл қойдың. 8 балл. Молодец, жарайсың, 7 балл қойдың саған. Іңкар өзі 8 балл қойған екен, мен 10 балл қоямын Іңкарға. Ақтоты өзіне 7 балл қойған екен, мен 9 балл қоямын. 8 балл. Өзім жоғары санайдесің, өте жақсы. Қанша? 7 балл? Жарайды, жақсы. Қанша балл қойдың? Жаным, сол 5 балл қойған екенсің, мен саған 6 балл қойдым. Жақсы балл.